Бішкекте жылу электростанциясы банкке кепілдікке қойылды. Алдағы бір жыл бойы Қырғызстан астанасын жылумен қамтамасыз ету кәсіпорны Евразия даму банкының меншігінде болады. Ал банктен алынған несие алдағы қыста жағылатын отын сатып алуға жұмсалмақ. Қаражаттың жоқтығынан энергетиктер осындай қадамға баруға мәжбүр. Аталған ақша сонымен қатар станцияны қайта жабдықтап, тозығы жеткен қондырғыларды жаңартуға да бағытталмақ. Бұл жұмыстарды жүргізу үшін қаражатты электр қуатының тарифін көтеру арқылы да табуға болатын еді. Алайда халық қалтасын қағуға билік рұқсат бермеді. Ал алдағы қыста қаланы жылумен қамтамасыз ету үшін Бішкек жылу орталығына 500 000 тонна көмір мен 50 000 тоннаға жуық мазут қажет. Все, что связано с финансово-хозяйственной деятельностью. Қаржылық шаруашылық жағынан қиындықтар туындап отыр. 55 жылдан бері жұмыс істеп келе жатқан осы орталықты ұстап тұру үшін қаржы іздестіруіміз керек. Орталықты қайта жөндеуден өткізіп, көмірдің қосымша қуаттылығын қамтамасыз ету бағдарламасын жасау қажет.